Қалтағы демалыс күндері еліміздің барлық өңірінде аяз сақталады. Шығыста қар аралас боран соғып, желдің екпіні күшейеді. Ауа температурасы кей жерлерде 40 градусқа дейін көтеріледі. Ал Қазақстанның оңтүстік өңірлерін бұрқасынмен қатар тұман басады. Еліміздің батысында ауа температурасы 18-28 градус болса, орталық және солтүстік өңірлерде 30-38 градус суық болады. Алдағы демалыс күндері ертең елордамыз Астанада көшпелі бұлтты, жауын шашынсыз, түнгі ауа температурасы 31-33, күндізгі ауа температурасы 24-26 градусты құрайды. Ал 13 ақпанда күндіз аздаған қар жауады, түнгі ауа температурасы 25-27, күндіз 17-19 градусты құрайды.